Ассалаумағалейкум, қадірлі тыңдарман. Мен бүгін сіздерге бала күнімізде ата-әжелеріміздің жиі айтатын түс көрген патша деп аталатын ертегіні айтып беремін. Бұл ертегі қанша уақыт өтсе де өзінің құндылығын еш жоғалтпайды. Неге десеңіз, ертегінің мазмұны, фәлсапасы жұмырбасты пенденің өміріменен астасып, сабақтасып жатады. Ендеше осы ертегіні қабыл алыңыздар. Бұрынғы заманда бір патша: түс көрдім, түсімде көргенімді табасың, әйтпесе бірің аман қалмайсың деп жар салып жұртына 40 күн мерзім беріпті. Құмырсқадай қалың елден патшаның түсінде не көргенін тап басып ешкім айта алмады. Сонда патша халқын жиып, маған қарасты ақыл есі түзу жандардан келмей қалған адам бар ма деп сұрапты. Тақсыр, пәлен тауда бір кедей бар, сол келген жоқ депті біреу. Бір өзі қалғанда жұртқа тұтқа болар дейсің бе? Таба алмаса қырғынның ішінде кетер, айдап кел деп кедейге жасауыл жібереді. Кедей жалқаулау еді. Жалғыз ешкінің сүтін ішіп күн көретін. Оған бір жылан күнде келіп, кесеге құйылған сүтін ішіп, бір теңге тастап отырады екен. Сүті жыланға да, өзіне де жеткілікті болған соң кедей теңгесін жамбасына жиып жата береді. Ал жылан болса сүтін ішіп ап, інінің маңында арқасын күнге беріп, олай-бұлай аударылып жатады да қояды. Оның жайына кедей әбден сырдаң болады. Сол күндердің бірінде кедейге патшадан жасауыл келді. Патшаның жарлығын айтып, таба алмасаң көптің бірі болып сен де өлесің, жүр деді. Сонда кедей жасауылға артыңнан барайын деп, өзі жыланға келді. Әй, Мәрата, басыңды көтер. Сізбен көптен бері дәмдес тұздаспыз. Патша түсін таба алмаса, жұртты тегіс қырамын деп жатыр. Таба алмасам мен де өлемін. Осының жайын білесіз бе деді. Айтайын. Патшаның бергеніне серік қыласың ба деді. Сонда жылан: бәрін алсаңыз да айтыңызшы деген кедейге, ол түсінде түлкі көрді. Түсін патшаның өзіне ғана айт депті. Кедей патшаға келіп, жаңылып жазбасам түлкі көрдіңіз дейді. Патша: бәрекелді, осы адам әулие. Әулие деп жұртқа азаттық беріп, кедейді бір көтерім алтынмен жөнелтіпті. Кедей болса, жоқшылықтың зардабын өмір бойы тартып келемін. Жылан біле қоймас. Олжамды өз үйімнен жыланның інінен аулақ жерге апарып көміп тастайын. Бір қарным ашқанда кәдеме жарар деп ойлап, алтынды тығып тастайды. Жылан патшаның не бергенін сұрамады. Баяғы әдетімен күндіз сүтін ішіп, бір теңгесін тастап жүрді. Кедей болса, теңгені бұрынғыдай жамбасына басып жата берді. Күндердің күні болғанда патша: түс көрдім түсімде, не көрдім деп жұртты тағы да қинай бастады. Қатты күйзеліп күңіренген жұрт баяғы патшаның түсін тапқан кедейді есіне алып жасауыл жіберткізді. Кедей тағы да жыланға келіп: Мәрата, патшамыз мені көрген түсін табуға жасауыл жіберіп шақыртыпты. Патшаға не дейін деп еді. Сонда жылан: бергеніне ортақ қыласың ба деді тағы да. Кедей жыланға тапқанын бөліп беруге уәдесін беріп, патшаның түсін біліп алды.
әдетінше патшаға келіп, өзіңізге аян, басқаға күмән. Түсіңізде қасқыр көрдіңіз-ау деп ойлаймын, деді. Патша шаттанып, осы адам білімпаз, әулие, деп сый-сияпатқа тағы да бір көтерім алтын беріп, зетпен жөнелтті. Сөйтіп жұрт патшаның қаһарынан аман қалды. Кедей үйіне келе жатып, осыны жыланмен бөліскенше, онан да алтынымды көміп тастайын. Содан соң қолыма бір тас алып, ана жыланды ұрып өлтірейін деп ойлайды. Алтынды көмеді. Өзі байқатпай жыланға барып, қақпасынан таспен беріп жібергенде, жылан басы жарылып, ирелең етіп ініне кіріп кетеді. Жыланның не өлгенін, не өлмегенін білмеген байғұс кедей ұйықтай алмай жүреді. Бір күні кедей ішке сүйрелеңдеп келе жатқан жыланды көреді. Ол орнынан атып тұрып, кесеге сүт құяды да, өзі анадайдан байқап тұрады. Жылан әдетінше сүтті ішіп, теңге тастап жылжып кете береді. Оған кедейдің еті үйреніп, қорқынышы сейіліп, бәз баяғы қалпына түседі. Бірнеше жылды артқа тастап, патша тағы да түс көрдім деп үлкен кішіге жар салады. Жұрт даңғыл жолдай болып қалған кедейді жасауыл жібертіп алдыртады. Кедей патшаға бармастан бұрын әдетінше жыланға келіп, патша тағы да түс көрдім деп мені шақыртыпты. Сіздің көмегіңізбен патшаға да елге де танымал болып қалдым ғой. Ол түсінде не көргенін айтыңызшы, дейді. Жылан, ол жаңа серік қыласың ба деп сұрап, патшаң түсінде қой көрді деп айтыпты. Әулие, әулие келе жатыр, әулие келе жатыр деп жиналған жұрт кедейге жарылып жол беріп, не сөйлер екен деп тыңдап тұрады. Кедей, уа тақсыр, шамада қой көрдіңіз-ау деп еді. Патша шаттанып, масаттанып, осы айғақ, бұл керемет әулие адам, мұның қадірін біліңдер деп жұртты тарқатып, кедейге тағы да бір көтерім алтын беріпті. Кедей талтаңдап, алтынын арқалап келе жатып, қиялданып ойланады. Тұздас дәмдес болып жүріп, жыланнан көрген зияным жоқ. Өзінің берген теңгелері рулы бір ел тойғандай көбейді. Қой, мен де ынсап қылайын. Көмген ақшалар тұра берсін. Мынаны жыланға арқалап апарайын. Қиса жарымын берер, қимаса енді бәрін алар, деп алтынды жыланға келіпті. Әй, Мәрата, басыңды көтер. Мен олжалы болып келдім. Енді 3 сапар түсін тапқызып, ақыры бергені мынау. Қисаң жарымын бер, қимасаң енді бәрінде ал деп жыланды байқап тұрады. Сонда жылан басын көтеріп, әй адамзат, опаң жоғау. Сен кедей сөзімді тыңда. Осылардың бәрі патшаның түсінде емес, өңінде болған іс еді. Патша халқының әр кездегі пиғылын, ниетін болжады. Әуелі барғанда түлкі көрдің дедің бе? Сол күндерде заман түлкі боп, біреуді біреу алдап арбайтын пиғылда еді. Сенің де пейіл ниетің бұзылып, берген ақшаны пәлен жерге көміп келдің. Екінші барғаныңда түсіңде қасқыр көрдің дедің бе? Сол кезде жұрт бір-біріне зорлық жасап, ар ұят, абыройдан айырылған заман еді. Сен де ұятты қойып, мені таспен ұрып, жаралы қылдың. Мен
заманы қасқыр болған соң осылай қылдау деп айып көрмедім. Бұл рас па? Осы жолы қой көрдің дедің. Жұрттың бәрі қойдан жуас. Алмақ бермек заман туды. Сен де ынсап етіп, анау екі көмген дүнием де аштан өлтірмес. Қиса жарымын берер, қимаса бәрін алар деп ойлап әкеліп тұрсын ғой. Хош енді досым, тұздас дәмдес болып ек. Мына ақшаларың да, көмгендерің де өзіңе бұйырсын. Мен оларға мұқтаж емеспін. Бұл күннен бастап мен саған жоқпын. Сен маған жоқсың. Жолдастығымызға риза бол. Риза бол. Риза бол деп жылан көзден қайып болады.